Бүгін Алматыда Жамбыл облысы кәсіпкерлерінің дәстүрлі азық-түлік жәрмеңкесі өтті. Жыл сайын тұрақты түрде жаздың басында өтетін бұл шара оңтүстік Астана тұрғындарын арзан әрі сапалы азық-түлік тауарларымен қамтамасыз етіп келеді. Бұл жолғы жәрмеңкеге Жамбыл облысының 10 ауданы қатысты. Олар 70 миллион теңгенің 270 тоннаға жуық тауарына келді. Ұсынылған өнімдердің түрі сан алуан. Бұл жерден сиыр, қой, жылқы етін, балық, сүт өнімдерін, бал, жеміс-жидек, көкөністі арзан бағаға табуға болады. Жәрмеңкедегі баға Алматы базарларындағы бағалармен салыстырғанда 30 тіпті кей жерде 50%-ға дейін арзан. Ең бастысы, мұнда отандық кәсіпкерлердің сапалы әрі табиғи өнімдері ұсынылған. Жамбыл облысы әкімі Кәрім Көкірекбаевтың айтуынша, азық-түлік жәрмеңкесінің жыл сайынғы дәстүрге айналуы екі тарапқа да тиімді болып отыр. Бұл біріншіден арадағы ынтымақтастықты арттырып, жамбылдық кәсіпкерлерге өз өнімдерін көрсетуге мүмкіндік берсе, екіншіден Алматыдай ірі мегаполис тұрғындары үшін үлкен көмек болуда. Көп енді орызды ұстап жүрген азаматтар тары керек болып жатыр деп сұраныс болып жатыр. Мына ірімшік керек, соның бәрін қант алып келіп отырмыз. Қанттың бағасының өзі қазір 140 теңгеден беріп отырмыз. Енді өздеріңіз білесіздер, қанның бағасы қазір 150-ден төмен жоқ екен. Сондай-ақ сәбіз алып келіп отыр, сәбіздің бағасы 160 болды болса, базарда бір жерде 70-80 теңгеден беріліп отыр. Осының бәрі халыққа, осы жердегі Алматыда, Алматы дегеніміз біздің орталығымыз, осы жерде миллиондан асқан халық тұрады, осыларға біраз көмек болсын деп отырмыз. Өзімізге де сауда болсын, халыққа да пайдасыз дейсін деп отырмыз. Кейінгі уақыттарда жиі-жиі өтіп тұр осы не ярмарка. Өте тамаша. Мына зеленый базардың жанында тұрамыз, бірақ соның бағасымен салыстырғанда почти 50-60% төмен. Біз өте ризамыз, бәрі сондай көңілден шығып тұр, бәрі овощтардың бәрі свежий. Енді осындай ярмаркалар жиі болып тұра берсе екен деп, халықтың көңілінен шықса екен деп ойлаймыз.